Солтүстік Қазақстанда жасалған бұйыл Мамлют ауданының орталығында жасты көрпемен құс төсек әзірлейтін кәсіп орын ашылды. Ол үшін бизнес иелері ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының жергілікті филиалы арқылы несие алған. Бүгінде істері оңға басып тауарларға сұраныс артуда. Толығырақ келесі бейне материалда. Бұл Хайрудинова жеке кәсіпкерлігінің дүкені. Мұнда бизнес иелері төсек орын жабдықтарын саудылайды. Жастық, көрпе мен құс төсекті кәсіпкерлер өз қолдарымен жасайды. Ол үшін ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамы Солтүстік Қазақстан филиалынан үстіміздегі жылдың басында 6% үстемақымен несие рәсімдеген. Біз басында құс мамығынан жасалған ескі жастық пен көрпелерді қайта қалыпқа келтірумен айналысуды көздедік. Өзімізде қаржы болмағандықтан ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 1 миллион 400 мың теңге несие рәсімдедік. Бұл ақшаға арнайы қондырғымен түрлі керек жарақтарды сатып алдық. Матаны Белградтан алдыртамыз. Ол жолақты тік деп аталады. Оның ерекшелігі ауа өткізгіш қабілеті жақсы және құс төсекке салынған мақта ішінде әрлі-берлі кетіп қоя бермейді. Юлия Хайрудинованың бизнестегі әріптесі Сергей Жуков, отбасы тігіншілер династиясы. Бұл өнер атадан балаға тарапты. Бүгінде Сергей мына қондырғының көмегімен мамықты жастық, көрпе мен құс төсектің ішіне салып, дайын болған өнімді тігеді. Белградтан әкелінген аппараттың көмегі зор дейді. Важно то, чтобы перо было сухое. Бұл қондырғыға салынған қауырсын дымқыл болмауы керек. Жастық, көрпе мен құс төсектің барлығы вакуум арқылы толтырылады. Әрбірінің өз стандарты бар. Үлкен жастыққа сәйкесінше мамық көп қажет. Қондырғының жұмысы жеңіл. Қауырсын камераға салынып, ультрасәулемен қайта өңделеді. Кейін фильтрға айдалады. Ал одан жастыққа немесе көрпенің ішіне салынады. Қауырсыннан шыққан барлық қоқыстар аппарат ішінде тазартылады. Өнімдерді әзірлеуге Хайрудинова жеке кәсіпкерлігі қажеттілігі бойынша аудан тұрғындарынан қаз бен үйректің қауырсындарын сатып алады. Келісі 500 теңге. Алдайын жастықтың құны 2500, көрпенікі 14000 мен 17000 теңгенің аралығында. Тауарларды әзірге жергілікті жерде саудылайды және тапсырыс бойынша жұмыс істейді. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.